Армысыздар агайын, кайырлы кеш, құрметті көрермен. Кеш жарық, өнер сүйер қауым. Бұл шын әртістердің шеберлігін паш ететін мәртебелі өнер бағдарламасы. Бағдарлама жүргізушілері Нартай Сауданбекұлы және Балжан Бейдаш. Ең жақсы актерді табудың ең оңай жолы барлығына бірдей Гамлетті ойнауға мүмкіндік беру дейді. Арғырай Kim jeңіске жетеді, ойын нәтижесі көрсетеді деген сөз бар. Біздің жобада да актерлардың барлығына бірдей тапсырма беріледі, бірақ олар таласқа түсіп тартыспайды, бір сахнаны бөлісіп, бірлесіп өнер көрсетеді. Бүгінгі ойын-сауық шоуымызды бастамас бұрын, сахнадағы өнерпаздарға шынайы сараптама жасайтын қадірлі қонақтарымызды таныстырып кетуді жөн санап отырмыз. Біздің жобада Тұрақты 3 сарапшы бар. Және арнайы шақырумен келетін қосымша қонағымыз бар. Олай болса, театр және кино режиссері, кино драматург, Қазақстанның халық әртісі, өнертану ғылымдарының профессоры Талғат Пеменов. Түркиядан арнайы келген қонағымыз, түрік фильмдер мен сериалдарының продюсері Джихан Джан. Мәртебелі өнер тележобасының авторы, ақын Мақпал Мұса. Және арнайы қонағымыз, Мақпал шердің авторы ақын Мақпал Жұмабай. Құрметті сарапшылар, сіздердің де көрерменнің де тағатын тауыспай, бүгінгі өнер алаңында өнерлерін паш ететін қос талантты аруымызды шақыратын сәтте туды.
Жастар театры және Астана мюзикл театрының актрисалары. Назерке Серікболқызы және Арай Жаңбырбайқызы. Hoş geldinizler, kurmetti arular, kurmetti aktrisalar, hanımlar. Olay bolsa, körörmende, sarapçılarda kos aruğumuzdu kördü. Sahna sırtına dayındıkka şıgarıp salayık. Baljan kurbularınız sizlerdi bastap barat. Sätlik kızlar, menmen birge, sahna sırtına. Al, hoşemetpen şıgarıp salamız. Алғашқы кезеңді бастаймыз. Алғашқы кезең бір ән, бір спектакль. Сахнаға шығушылар әннің мазмұнын ашып, ішкі жан дүниесін жеткізуге тырысады. Яғни бір әнмен бір спектакль ойнап шығатындай әсер қалдыруға тиіс. Оны сарапшылар сіздер бақылайсыздар. Олай болса, іске сәт деп сахнаға Назерке Серікболқызын шақырды. Жетпейді екен ғой бір ғұмыр.
бейді екен ғой. Бір ғұмыр сағынып өтер Құрметті сарапшылар, сөз кезегі өздеріңізде. Жаңа алдыға шыққан Назерке Серікболованың енді вокалдық мүмкіншіліктері туралы әңгіме бөлек, өйткені мен қазір есіме түсірдім. Мен бұл әртістің, актрисаның Моцартта ойнаған рөлін көргенмін. Сол кездегі оның дауысының мүмкіншіліктері енді фантастикалық деп айтуға болады. Дәл осы мәртебелі өнер жобасының осы жерде бүгінгі қазақ өнеріндегі өзекті авторлар, өзекті композиторлар, өзекті туындылар, заманның сынынан өткен шығармалар ортаға салынады екен. Міне мен бір ойында отырмын, қаншама дүние туралы ой толғап жатырмыз. Сол секілді қазақ әнінің сипатына да өзіндік үнін қосқан, өзіндік сарынын қосқан Елена апайымыз бар, Әбдіқалықова. Соның шығармасы орындалған үшін өте қуаныштымын. Және біздің досымыз, қазіргі заманауи қазақ поэзиясының жарық жұлдызы деп айтсақ, ешкім қарсы шықпайды деп ойлаймын. Ерлан Жүністің әні орындалды, өлең орындалды. Бұл өлең музыкасыз да өзінің оқырманын тапқан шығарма болатын. Ал әнге айналғанда бұның мүлдем басқаша мүмкіндігін көріп отырмыз. Соны Назерке құрбымыз өте жақсы жеткізді деп ойлаймын. Өлең негізі ішіне түсіп кеткен екен. Ішінен суырып алды ғой барлығын. Сондықтан да мен өз ризашылығымды білдіремін. Спектакль көре алдыңыз ба? Мен шағын спектакль көрдім. Және соны сезіндірді деп айта аламын. Рахмет. Бір ғұмыр жетпейді екен бір адамды сағынғанша деп. Сондай бір адамның тағдырын дәл суреттейтін, жалпы адамның болмысын суреттейтін дүниені таңдауының өзі шын айту керек, менің тарапымнан құрметтеуге тұратын дүние деп ойлаймын. Иә. Үш тағанның нық тұрған кезі ақынның сөзін дұрыс әрлеген композитор және орындаушы оны өз шарықтау шегіне жеткізді. Рахмет сізге, Мақпал ханым. Джихан бей. Назерке. Назеркені тыңдап отырып, өзімді кәсіби әншінің жеке концертіне келгендей сезіндім. Керемет орындау болды. Өзіне тән мықты дауысы бар. Жақсы актриса деп ойлаймын. Бұл тұста қойылған қуатты дауысы болу өте маңызды. Музыкалық аспаппен сүйемелдеп, лирикалық ән орындады. Құлақ құрышымды қандырды. Қуаныштымын. Себебі жас дарындардың бұндай өнерлерін көру мені қуантады. Бұл бағдарлама әрқашан мені таңғалдырып отырады. Бұл мен үшін өте маңызды. Рахмет. Рахмет сізге. Сізге де рахмет. Өте жақсы баға берілді. Мақпал ханым, сіз не айтасыз? Назеркенің тағы бір қырын ашатын ән екен. Әрине мен бірінші рет емес. Осы мен бірнеше рет ән орындау шеберлігін көріп отырмын. Тамаша, керемет, сондай кең тынысты әнге әр берді дауысымен. Өмір берді. Осымен ерекшеленді. Және өлеңнің авторы жаңа Мақпал айтқандай, біздің замандасымыз біз жақсы көретін өлеңі мөлдіреген ақын Ерлан Жүністікі. Және қазірде жастардың арасында кеңінен таралып орындалып жүрген ән. Біз соған қуанамыз. Өйткені кез келген өлеңнің әнге айналып оның ғұмырлы болуы сол өлеңнің қасиетінде кесінде жатыр. Ал әнін жазған Елена Әбдіқалықова да өзі ақын және поэзияға ән жазып жүрген композитор ретінде таныс. Осы әнді аялап, шарықтатып, сонау ғаршыққа жіберді ғой. Сүңгіп кеттік. Жерден ақырындап көтеріліп, тербеліп бір уақытта қарасақ аспанда жүрміз. Дәл осындай әдемі күйді кештірді. Назеркеге үлкен рахмет айтам, шарықтай бер, самғай бер. Сіздерді ғаршқа шығарған Назеркеге мың алғыс. Талғат аға, түйіндіңіз. Ыстық күнде
аптапты вақытта ернім кезеріп құмдалада жүрген кезде шыңырау түбінен су ішкендей күйге боланатын кезең болады. Мына шығарманың сөзі де әуені де сазы да орындаушысы да Кәусәр бұлақты кесеге құйып ұсынғандай күйде отырмын. Бұл шын мәнінде үштаған әншінің де ақынның да сазгердің де бірлескен үлкен шығармасы екен. Бұл шығарманы түсіну үшін тек қана қазақ болу керек. Рахмет Талғат аға. Неткен керемет теңеу, неткен керемет талдау. Пікірлеріңізге рахмет. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Құрметті сарапшылар, екінші қатысушымыз Арай қызымыздың әніне пікір білдіріп жіберсек. Арай өзі тұрысы да өзі де бір мінезді қыз екен негізінде сөйлеген сөздері де. Арай «Сый» әнін орындады. Бұның композиторы Ербол Нариманұлы соңғы 5-6 жылдықта дейікші қазақ музыкасының жаңа толқыны пайда болды ғой. Солардың қатарындағы өкіл. Мен Ерболдың жеке ән жазып жүрген дүниелеріне баға беріп, соны тыңдап, тыңдаушысы болып жүретін, бірақ мына жерде мюзиклдан орындатты. Соған қарағанда мюзиклдің өзінің көздеген бір концептісі бар деп ойлаймын. Өйткені бір үлкен кең тынысты шығарманың бір кішкентай ғана үзігі екені көрініп тұр. Жаңа кейіпкер жағалауды іздеп жүр ғой. Анда да соғылып, мында да соғылып, жағалауды іздеп жүр.
Bırak Ербол осы әнді шығару арқылы бір эксперименттерге барған екен. Ол қазақ сазына тән емес, мысалы қазіргі Голливуд дейміз, басқа да нарықтағы кино эпопеялар бар ғой, соның сарыны сезіледі. Ол да біздің топырағымызға келуге тиіс өнер болатын. Сондықтан да меніңше сондай бір зертханалық жұмыс ретінде қабылдадым. Өйткені бұл шығарманы кез келген адам тыңдап, сүйіп айтып кете алмайды. Дәл осы тұрған бойында. Бұл тек спектакльдің белгілі бір шарықтау шегі ма, кейіпкерінің бір образы ретінде кең тарайды деп ойлаймын. Жалпы біздің өнерде бір шығармашылық лабораториялар пайда болып жатыр. Сол сияқты Ербол мен тағы да шығарманың өлеңнің авторы, я болмаса орындаушысы барлығының бір қызық ізденіс ретінде қабылдадым. Сондықтан да бұл жерде маған көбінесе жаңағы орындаушының мінез әсер етті десем болады. Тұрысы мысалы, жаңағындай батылдығы, иә? Жаңашылдыққа жаны құмар жанның бірі өзіңізсіз, Мақпал. Сізде соңғы кезде үлкен жаңалықтар, жаңа формада концерттер бересіз. Рахмет сізге. Поэзияның өзін жаңа форматқа ауыстырып жатқан жайыңыз бар. Сондықтан дәл осы әуезді түсіне қойғаныңыз біз үшін таңғалыс емес. Рахмет сізге. Джихан бей. Арай іздерген бір характеристик өзгерді. Арайдың бойындағы мінезі ерекше. Актерлік өнерге тән болмысы бар. Алдағы кезеңдерде бұны бақылап көретін боламыз. Себебі ән орындау барысында өз актерлік мінезін көрсете алды. Әнді тамаша орындады. Әнде жасырылған сезімді бізге жеткізе алды. Сахнада Арай да, Назерке де өздерін өте жақсы көрсете алды. Келесі кезеңдерде өнерлерімен толық таныса жатармыз. Көп рахмет. Рахмет сізге. Иә, әннің характерін аша білді. Әнде мінез бар екен, қыздың өзінде де мінез бар екен. Әрине, рахмет сізге, Мақпал ханым. Мәртебелі өнер бағдарламасының тамаша біз күтетін сондай ерекше әсермен тыңдайтын бір кезеңі осы бір ән, бір спектакль. Жалпы осы кезеңнің ары қарай дамытын, шарықтайтын шегі мюзикл болу керек. Ендеше Арай осы бағдарламаға ерекше дайындықпен келген екен. Ерекше көңілмен, ерекше дайындықпен қағылездігі көрініп тұр өзінің. Себебі мюзикл жанры бізде әлі кешенді түрде дами қоймаған жанр, сондықтан алдағы уақытта бұл жанрды дамытуға біз күш саламыз деп ойлаймын. Соның алғашқы бір лебі, соның алғашқы бір шымылдығы ашылғандай болды. Яғни бір кейіпкердің мұңы, сыры жаңаға өріліп, ол да шарықтау шегіне жетіп жатты. Біздің жүрегімізден орын алып жатыр. Ең басы тамыры болу керек. Жаңғырып, жаңарып, жаңа туындылар өмірге келе беру керек. Рахмет. Рахмет сізге. Талғат ағамыз түйіндейді. Арай, мен білмеген, мен ашпаған материктердің бір екен. Дауысы зор, диапазоны үлкен. Дауысының фальцеті де бар. Жоғарғы, төменгі ноталарды да ала беретін жақсы ән шекен. Алайда мына айтылған жаңағы ән бе, романс ба, партия ма, бұл әннің маған шығарма ретіндегі, көркем ретіндегі әншінің мүмкіндігін аша алмаған шығарма деп білемін. Өйткені Арайдың айтатын партиялары басқа екен. Бұл кәдімгі Батерфлей Кармендерден бастап, Қыжбекке дейінге келетін, Ақжүніске дейін мүмкіндік бар әншекен. Алайда мен бұл спектакльді көрген жоқпын. Дей тұрған мен мұны айтылған әннен, мұны айтылған үзіндіден Арайдың өз алтын қазығын таппағанына, өзінің Кәусер бұлағынан ішпегеніне қарным ашып отыр. Яғни мүмкіндігі, потенциалы бұдан да зор дейсіз ғой. Рахмет, міндетті түрде ескеретін жағдай. Сонымен бір ән, бір спектакль кезеңі аяқталды. Ал біз хабарымызда одан әрі жалғастырамыз.
Маған бұлай қарамаңызшы. Маған бұлай қарамаңызшы, деп өтінем. Мен қазір барлығын түсіндіріп берем. Мен ремаркамын. Я кәдімгі театр ремаркасымын. Мен ешқашан сөзі бар рөл ойнаған емеспін. Мен сөзі жоқ рөлмін. Мен ишарамын, белгімін, метафора, символ. Мен аллегориямын. Ветрайкарино, сесой планино, кеверимедо, дивоглюдар. Ерекше бір сахналық көріністі, еш нәрсемен толтыра алмағанда, немесе немен толтыратынын білмеген сәтте, автор драмалық үзінділеріне мәнерлік пен образдық теңеулерді таба алмай өзінің әлсіздігін сезінгенде мен шығам. Шығармаларының бос жерлерін ол менімен тығындайды. Мен көз жауналардай аппақ көйлекпен шығам. Шашым жаюлы, аяғымда ақ тапшкен, немесе жалаң аяқ. Қолымда режиссердің талабына сай скрипка. Болмаса флейта. Сөйтіп, кейіпкер өзінің сөзін аяғына дейін тәмамдағанша, әуенімді ойнап ұзақ тұрамын. Сосын, кейіпкер сөзін аяқтап, жерге сылқ етіп құлағанда, мен де әуенімді тәмамдап, қараңғылыққа сіңіп кетем. Баська! Міне менің функциям осы. Ауысымшылар мені көбіне ескілік, қарабайырлық бір сөзбен айтқанда штамп және фальш деп атайды. Бірақ менің дәл осы ремарка боп қалғым келеді, өйткені бұл маған қандайда бір театрға ғана тән жасырын романтикалық сыр береді. Я, менің өмірімнің мәні бар сияқтанып тұрады. Егер ол өмір болса, әрине. Мен ремаркамын. Ремарка. Құрметті сарапшылар, сонымен монолог кезеңін бастап жібердік. Назерке Серікболқызының монологына пікірлеріңізді айтып жіберсеңіздер. Біріншіден, Назерке қарындасымызға мыңда бір рахмет. Айтайын дегенім, қырғыз әдебиеті қазақ әдебиетімен қатар дамыған Мұхтар Шаханов айтпақшы домбыраның қос ішегі секілді, бір арудың қос бұрымы секілді қатарласып дамыған өнер. Осы тұрғыда ұлы Шыңғыс Айтматовтан кейін Қасымұлы Жантош, Мар Байжиев, Бексұлтан Жәкішевтен кейінгі Сұлтан Раев тек қана қырғыз драматургиясында емес, қырғыз әдебиетінде емес, қазіргі шығыс халқындағы орны ерекше, өзінің үні бар, өзінің дауысы бар, өзінің қолтаңбасы бар, заманауи, үлкен, қырғыз тілінде айтқанда чоң драматургтардың бірі. Сол пьесалардың ішіндегі орны ерекше «Меккеге барар жол» осы пьесасы. Мынау «Меккеге барар жол» бұл үлкен қиын шығарма, бұл философиялық дүние. Осы дүниені
көптөгөн театрлар койду. Нургана Чакпаев бастап алгачкы осы казак театр сахнасында алып келген үлкен чыгармалардын бири. Мына карындашыбыз бүгүн сол чыгармадан үзүндү окуп отур. Үлкен чыгарманы окуу үчүн интеллект керек, окуу керек, билим керек. Тек актёрлук жалаң өнөр, тек эмоция аздык этет. Үткөнү бул катпар-катпар дүйнө. Сол тургудан келгенде карындашыбызга актёрлук өнөр жаксы, алайда осунун артында, осунун артында үлкен ойлу актёр болса, үлкен ойлу актриса болса, кандай жарасат деп ойлойм. Бир кем дүйнө. Рахмет Талгат ага. Назерке құрбымызға үлкен сахнада сәттілік тілейміз. Барлық өнердегі даңғыл жол алда деп ойлаймын. Жалпы Талғат ағамыздың айтқан сөзінде бір жан бар. Жалпы өнерге келген соң қандай жүкті көтеретініңді сен өзің шешесің. Бір шағын бір дорбаны көтеріп жүресің ба? Жоқ, арқаңа толағай сияқты бүткіл халқыңды, мұңыңды, еліңді, қайғыңды салып жүресің ба, оны өзің шешесің. Сондықтан да Назерке актриса соның алдында тұрғандай көп көрінді да, сондай бір үлкен таңдаудың алдында тұрғандай. Сондықтан да алдағы уақытта жаңа өмірлік тәжірибе дейді, интеллект дейді, сонымен қатар таңдаудың да жолында тұр екен, сондықтан сәттілік тілеймін. Маған сол жағы жетіспегендей болып көрінді. Әрине, шеберлік, білік ол біліммен келетін нәрсе, ал одан бөлек жан деген нәрсе бар ғой. Мысалы, жаңа сол ана Васьканы шақырғанда бір жан көрінгендей болып қалыпты, содан кейін ары қарай жаңағы шығып кетті. Сондай бір әсерде болдым мен. Рахмет. Рахмет Мақпал ханым. Жиған бей. Evet. Назерке жас өнерпаз. Бойындағы қобалжу бізге де сезілді. Монологты тез оқып жібергендей. Тез бітіп қалды. Костюмы, сахнада өзін ұстай білуі, актерлік негізінің жақсы қалағандығын көрсетеді. Келесі кезеңдерде өнерлермен толық таныса жатармыз. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Көп рахмет сізге, Мақпал ханым. Сіз не айтасыз? Талғат аға, алдыңғы бағдарламаларда өзіңіз айттыңыз. Осы мәртебелі өнер бағдарламасына қатысып жатқан қатысушыларымыздың сүбелі классикалық әдебиетті үлкен шоқтығы биік шығармаларды алып келсе, соны көрсетсе деген өтініш тілек айтқан болатынсыз. Неге сол бір талаптың орындалғаны деп ұғамын. Назерке Серікбова қызымыз былтыр ғана Дарын мемлекеттік сыйлығының иегері атанды, талантты актриса. Мен өзім бірнеше рольдерін тамашаладым. Осы Елордадағы жастар театрының актрисасы және жас актриса. Маған жалпы осы монологты оқудағы киім киісі, образы, жүрісі, мен оның жаңағы не дейміз? Біздей болып тұрды ғой аяқтары. Көтеріліп балерина сияқты. Соған мен бердім және ойната білді. Жаңағы әртүрлі образға да еніп кетті дәл осы сәтте. Сондықтан толығымен ремарканың ішкі монологын жеткізді көрерменге. Ал енді кейбір көрерменге бұл жағдай таныс емес болуы да мүмкін. Бірақ осындай рольдерді көру арқылы көрермен сол шығарманы іздеп оқитын болады. Ең негізгі біздің оқығанымыз осы болды. Рахмет. Көп рахмет, құрметті сарапшылар. Біз монолог кезеңін ары қарай жалғастырамыз. Алдарыңызға шығатын Арай Жаңбырбайқызы қарсы алайық. Бесімде ауылға патша әскері кіріп келді. Менің атастырылған жарым бар еді. Бекболат.
Сол күні оны мен кездесетін болған бірақ бұйырмады. Одан бұрын патша әскері кіріп келді. Шешем байғыз марқым мені жасырып қойған. Бірақ бір жамандықты сезіп отыра алмадым. Кенет бір қазақ мен тығылып отырған жерден өтіп барады екен. Өз ауылымның адамы болар, көмектесер, не болған білермін деп. Ағатай, ағатай, көмектес деп жалбарындым. Сөйтсем, ағама өші бар мұқаш екенін білдім. Кезінде болыстыққа түскенде ағам үстінен арыз жазып болдырмаған ба бірдеңесі бар. Мен оны білмеймін. Бірақ ол кісіден мені оларға ұстап береді деп мүлде күтпедім. Мейлі әкеме өші болса да, ағама реніші болсын, менің кінәм жоқ еді. Патша әскері менің баржылдап, жылап, қарсыласқаныма қарамай, мен алып кетті. Ол оқиғадан ауылға аман есен келдім. Бірақ әйелі бар, еркегі бар, мені жатсынып, өсектің астына алды. Кәпірдің астына кетті. Салтақы, жүргіш, айтпаған сөздері қалмады. Ауылдың адамдары маған жеркене қарап, мен үшін намыстанды. Бірақ нағыз ұят пен намыс білесіз бе қай жерде? Өз қызы мен әйелін, өз қарындастарын қорғай алмаған сол кісілердің мойнында. Мен үшін жанын берген сонда шешем ғана. Әйел болса да. Мұны ешкім елемейді, айтпайды. Айтқысы да келмейтін болар. Бәлкім іштей сезер. Өздерінің ар ұяты мазаламас үшін мені кемсіту оларға оңайырақ болар. Өмірден қатты түңілдім. Сүйенер адамым қалмады. Не үшін өмір сүріп жүргенімді білмеймін. Сол түні Құдай неге менің жанымды алмады екен? Сол кезде неге өле қалмағаныма қатты өкіндім. Денені ысытып суытатын, ыстықтан ызғарға салатын, шыңыраудан құрдымға тастап жіберетін, актердің ішкі жан тебіренісін көрсететін монолог кезеңі аяқталды. Арайға беретін пікірлеріңізді айтсаңыздар. Жүсіпбек Аймауыттың мына шығармасы Ақбілек қазақ әдебиетіндегі алғашқы соқпақ, алғашқы сүрлеу романдардың бірі де бірегейі. Бұл сонау 20-ші мен 30-ші жылдың ортасында жазылған шығарма. Мына дүниеде Толстойдың Анна Карениносының ізі бар. Пушкиннің Татьянасының соқпағы бар. Өте трагедиялық кейіпкерді Жүсіпбек алғаш рет қазақ қыздарының, қазақ образдарын жайын жазған дүние. Ақбілек әлі күнгі не экранда, не сахнада өзінің өзегін, өзінің суретін таба алмай жүрген дүниенің бірі. Болмаса Әуезовтен бұрын алғашқы роман жазған Жүсіпбек баяғыдан бері қазақ киносында, қазақ сахнасында орын тапқаны қандай жарасар еді. Алайда Ақбілектің трагедиясы секілді Ақбілекте әлі күнгі өзінің қонысына баралмаған, әрі күнгі ұзатылмаған шығарма. Осы тұрғыдан келген кезде мына Арай қарындасымыз
Akbilek'tin obrazın, Akbilek'tin tragediyesin, Akbilek'tin can azabın, onun aygayın sälde bolsa beruge tırıstı, ilandırdı. Men soğan kuandım. Jäne Akbilek'tin bugünkü zamanda, bugünkü bizden kızlarımız ben birge ündös ekenine közüm jetti. Jüsüpbek kökemizden osınçama geni ekenine meni basidirdi. Rahmet, Maqbal hanım. Jalpı biz 21-ci asırga ayak basqanda bütkül ädebiyettin, mädeniyettin, önerdin köteretin eñ basty taqırıp ol adam haqqısı bolıp otır. Adam haqqısı deydi qoy. Sondıqtan Araydın taŋdawına süysünip otırmın. Qazaqtın ğulama jazuşısı, Qazaqtın ädebiyetinin bastawında turğan jazba ädebiyetinin Jüsüpbek atamızdın şığarmasın aldıq alıp şıqtı. Bu şığarmanı waqtından burun jazılğan, äli de özünün özektiligin joğaltpağan, äli de özekti bola beretin ädebiyettin jawharı dep bilemiz. Sonu Aray hanım sahnağa alıp şıqtı. Taŋdawına özimnin dawısımdı bergim keled. Osınday adamnın qayğısın, muŋun, waqıttın ızgarın, waqıttın özekti, aktual oyların sipattaytın dünyelerdin kazirgi zamanawi sahnada bolğanı dürüs. Jäne osınday batıl qadamğa barğan üşin onu hal mümkündigince orındap şıqqan üşin rahmet aytqım keled. Rahmet, Maqbal hanım. Bu söz qosayın, Jahan Beydin aldında Akbilek bul külpäş emes. Akbilek bolşevizmniñ, kommunizmniñ alğaşkı kurbanı bolğan Qazaqtıñ alğaşkı aruı. Jahan Bey. Talgat Hoca'nın söylediklerine göre bir ökünüştisi men Qazaq şığarmalarını tüp nusqada oqıya almayım. Tüsüngenimşe bul şığarmalar şınay ömirden alınğan. Aray jastarın, Araydın önermen tek osı bağdarlamada tanıstım. Alğaş ret körüm. Kabiletti aktrisa bunu öz koyulumdarında körsetüde. Ärine äli de jumış jasau kerek tustar da bar. Bul kobaljudan da bolu mümkün. Monologtu oquda oñay emes. Onu kuttuktağım keled. Bul jerde emotsiyasın şınayı türde körsete aldı. Sätti öner körsetkenimen kuttuktayım. Rahmet. Rahmet sizge. Maqbal hanım. Öz zamanının şındığın aqiqatın şınayı surettep jazbağan kalamger kalamger emes. Sol biyikte sonau zangar kökte özünün atı men, zatı men, şıxarmaşılığı men kalan birden bir suretker ol Jüsüpbek Aymauытов. Әйел теңсіздігін сол замандағы ауыр кезеңдерді сол әйел Ақбілектің арман тілегін, ішкі зарын, мұңын жеткізген суреткер. Рене, бұл жерде Арайдың таңдауын құп көріп отырмын. Өйткені қыз бала бір шетінен, екіншіден біз ананы құрметтеген қалыппыз, қызды құрметтеген қалыппыз. Сол қыздың ары, ұяты, ибасы, арманы, аңсары, осы ізгілік атаулының бәрін жинастырып, соны мұңмен, сырмен жеткізе білді. Мынау сахнададағы аядай ғана жерді пайдаланып, мұңдасты бізбен, сырласты, көзінен жас мөлдіреді. Біз соны сезіндік. Бұл актрисаның шеберлігі. Ерекше алғысымды білдіргім келіп отыр Арайға. Рахмет. Рахмет. Құрметті сарапшылар, пікірлеріңізді естідік. Ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Құрметті сарапшылар, құрметті телекөрермен, бізде келесі кезең. Ол поэзия патшалығы. Назерке Серікбол қызын қошеметпен ортаға. Бүгін
Bugün sizde tavuk aldım. Şıdamsız alı uşkan oylarımdan işine. Bizde əste umutkan da şıxarsız. Tüsünem koy. Tüsünem. Mendik moğa bolğan biraz şıl kuva. Tünnen sıra mümkün eme sıraşpa. Umut almay jörmün deyip siz kurbuma. Aytıngış. Raspa. Ökünüşten men de jörmün küyünüp. Қасымыздан кеткеніме озабақ. Көзіңізге сиқырлы әлем жиылып. Күлгеніңіз ғажабақ. Үмітімді жүз үгітіп, жүз құрап, жапырақ боп жатыр бақта көз жылап. Ақ жауынның астындағы көп күттім. Келмедіңіз сіз бірақ. Жүрегімді күзге, сізге ұрлатып, күттім қанша келеді деп бір бақыт. Содан бері жалғыздықпен жолдаспын. Ал серігім, жор жақын. Бұл түйіріп біздегін кәр сезімге, хатта жетті кешігіп. Жауабымда сағынбадым дедім бе? Жоқ. Сенбеңізші. Өтірік. Поэзияда әр бір ой тыңнан айтылады. Поэзия тудыру қиынның қиыны болса, оның нақышына келтіріп, тыңдаушының жүрегіне жеткізу одан өткен қиын шаруа. Өнерпаздарымыз осы поэзия патшалығында қадамдарын бастады. Сіздерге қалай әсер етті? Назеркенің өлең оқуын сараптап жіберсек. Қазақтың анда-санда кезесетін нағыз ару қызының монологы осындай болатын шығар деп сендім. Уақыт сыртқы дүние өзгерер, арудың жаны жүрегі қазақи болмысы, оның махаббаты, оның үркек сезімі осындай болу керек деп ойладым, үміттендім және Назерке қарындасымның оқуында шүкір қазақ қыздары бар екен, қазақтың арулары бар екен деп иландым. Себебі қазақ халқы болу үшін қазақтың арулары осындай болу керек. Соған мен үміттендім. Рахмет аға. Бұл өлеңнің авторы Хайзада Рахымжанова деген қазіргі қазақ поэзиясында жүрген жас жас дейміз ау енді. Ақын қызымыз. Осы бағдарламада ағамыз біраз осы осы қазіргі заман әдебиетіне сусындап, поэзия тыңдап, монолог тыңдап, бір жақсы әсерде жүр. Ең бастысы. Қыздың сезімі қашанда мөлдір. Ол өзіңді айнадан көргендей сұлу. Қыз өзін айнадан көрген айналасын да солай айнадай көреді. Солай сүйеді, солай ұнатады, солай жақсы көреді. Осы бір сезімнің кілтін ашқандай болды. Назерке. Поэзия қашанда адамның жанын тазартады ғой.
әлеуметтік желідегі әр түрлі жастардың қазір отыратын алаңында осындай поэзиялар таралып жатса, жас көрермен де ой түйіп бір сәт өзінің жанына, рухына оралатын еді, өзіне сұрақ қоятын еді. Өйткені бұл заманда шынайы сезімді кешу кез келгеннің қолынан келе бермейді. Өйткені біз күнделікті мынау қарбалас тірліктен сезімге жанымызға үңіле бермейміз. Ал поэзияның құдіреті сол, адамның адам екенінің, оның рухы, жаны, жүрегі, көңілі бар екенін сезіндіретін аса қасиетті жанр. Оны ақын ғана айта алады. Рахмет, Назерке, осы сезімді кештіріп, Талғат ағаңды тебірентіп, пелжіреткенің үшін. Рахмет, Мақпал ханым. Жиһан бей. Назерек. Назерке өлеңді оқу барысында сахнада өзін жақсы ұстай алды. Махаббат лирикасынан өлең оқыды. Өлең, ән, кітап, пьесалар болсын, барлығының да өз қаламгерлері бар. Қазір жанымызда табылғандары, өмірден өткендері бар. Басқа жандар олардың шығармаларын қолдан алады. Үйде отырып, көлікте, жолда келе жатқанда айтамыз. Көлікте тыңдаймыз, барған жерлерімізде тыңдаймыз. Өз достарымызбен отырыстарда орындаймыз. Біз олардың туындыларын орындаған сайын, авторлар өмір сүре береді. Ондаған жылдардан кейін, бұл туындылардың авторлары өмір сүретін болады. Назеркеге оралатын болсақ, дене тілін пайдалана отырып, өте жақсы оқыды. Актрисалық қабілетін ерекшелігінде көрсетті. Оны құттықтайым. Сәттілік. Рахмет. Актриса өзін жан-жақты көрсете білді, жан-жақты өлеңді де аша білді, ұнады деп отыр. Рахмет, Жиһан бей, құрметті сарапшылар, поэзия патшалығында өнер көрсеткен Назерке қызымыздың өлеңіне сараптама жасадық. Мақпал ханым өзінің ақындық көзқарасын білдірді. Өкінішке орай, екінші Мақпал аяқ асты үлкен түсірілім болғандықтан сұранып кетіп қалды. Әйтпесе, ол Мақпал ханымның да ақын ретінде пікірі біз үшін аса құнды болатын еді. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Олай болса, келесі кезекте Арай Жаңбырбайқызы. Көрем. Тағы да көрем таң нұрын. Аязын қыстың, аяулы жаздың жаңбырын. Алтынға мейлі толмай қойсын сандығым. Ырзамын саған тағдырым. Ырзамын саған тағдырым. Шаршаған шақта шақырып сені жекпе-жек, басыма менің бақыттан басқа төкпе деп тағдырым саған. Жүріппін босқа өкпелеп. Өшпесте етіп, өмірдің жазған бұл заңын, түсінбей кейде тосырқап менің жыр жаным. Кеудемде мына, өзің сыйлаған бір жалын лапылдап жатыр. Тағдырым, саған ырзамын. Сөз патшасы поэзия. Арай сіздерге ұсынған өлең сіздерге жетті ме? Пікірлеріңізді естейік. Жалпы поэзияны кез келген адамның кез келген
Өлеңге ғашық. Жұрттың оқығаны жақсы. Арайдың оқыған өлеңінен кейінгі менің түйгенім. Егер қазақтың аруы, қазақтың сұлуы, поэзияны осындай түсінсе, оның ұрпағы да сол поэзияға ғашық болады деп мен үміттенем. Сондықтан біздің ұрпағымыз бар екен ғой. Біздің болашағымыз бар екен ғой. Ана тілін ұғатын, өлеңді ұғатын, поэзияны ұғатын болашақ ұрпақтар алдымызда әлі болады екен деп мен қуанып отырмын. Өнердің де құдіреті сол шығар аға. Арайдың орындауындағы өлең Мұқағалидың бәріміз білетін, бәріміз жатқа оқыған өлең. Тағдырым саған ырзамын дейді. Бүкіл адам баласының өмір сүру лейтмотиві өріледі. Көңіл күйі, тебіренісі, ішкі толғанысы, өткені мен келешегі осының бәрі осы өлеңде жатыр. Тағдыр адамның маңдайына жазылады, одан ешкім құтыла алмайды. Міне осы бір заңдылықты Мұқағали жазды. Бұл Мұқағалидің пәлсапасы. Ендеше осы бір поэзияны оқыған кезде Арай тағы да бір күрделендіріп, бірнеше өлеңнен құрап жалғастырса деген бір ой келді де маған. Өйткені тым қысқа болып қалды. Біз бұл поэзияға тоймай қалдық. Яғни осы сарындас, осымен тағдырлас бірнеше өлеңді алып оқу керек пе еді. Дегенмен әдемі шықты, ең бастысы жанымен жүрегімен оқыды. Арайға рахмет. Рахмет сізге. Джихан бей. Арайын, бұл программа çok önemsediğini gördüm. Арайдың бұл бағдарламаға қатты көңіл бөлетінін көрдім. Актерлік өнерге тән болмысының бар екенін айтқан болатынмын. Өте жас болғанына қарамастан, өз өнерін ұштай білетін актриса. Әр кезең үшін жеке киім дайындаған. Бұл театрлық бағыттағы актриса екендігін көрсетеді. Ол үшін мұның қаншалықты маңызды екенін көрсетеді. Актерлік интеллектісінің жоғары екендігін көрсетеді. Өлеңді де өте жақсы, таза оқыды. Сахнада актерлер өздеріне сай композиция дайындап орындайды. Меніңше сәтті шықты. Болашағы жарқын актриса. Рахмет. Көп рахмет сізге. Я Мақпал ханым, не қосасыз? Жихан бидің сөзінен кейін мен мына нәрсені айтқым келіп отыр. Мұқағалидің тойына сонау Түркиядан Анадолы елінен Кенан Кербоға деген ақын бауырымыз келген еді. Мұқағалидің өлеңдерін түркше аударып кітап боп басылып шықты. Соны үлкен тойға тәбәр қып алып келген болатын. Екелдің арасындағы осындай әдеби мәдени байланыс достық ажыраған емес. Менің өзім осыдан бірнеше жыл бұрын Мағжанның 125 жылдық тойында сол Анадолы еліне барып, Анкарада үлкен жиында қатысқан едім. Сонда бір енді жағы мемлекетте басшы болып отырған, бір билікте отырған кісі сахнада Мағжанның өлеңін оқыды. Алыстағы бауырыма деген өлең, яғни алыстағы аркадашыма деген өлең, бүкіл түркі жұрты сүйіп оқитын өлең. Себебі мен оған көзім жетті, кішкентай балалар да оқыған еді. Біз сол жерде бір көшеге ат беріп, тақтаға Мағжанның аты жазылды. Бұл өлеңнің тарихы сонау ардан жеткен бірге бізге аңыз болып көрінгенмен, кешегі екелдің достыға ілтипаты, бауырмалдығы, қиын күнде бір-біріне көмектескен достығы бейнеленген өлең болатын. Сондықтан әрбір поэзия сәтінде Жихан бидің білдіріп жатқан пікірлері бекер емес, өйткені осы өлеңдердің тәржімасын арнайы сұратып алып, қарап біліп отыр. Рахмет. Көп рахмет. Құрметті сарапшылар, сөз сарасы болған поэзия патшалығы да аяқталды. Сіздердің пікірлеріңіз ескеріледі. Рахмет сіздерге. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Алдымызда қызықты әрі шыжықты, қиын
Asa bir kürdölü kezen sahnalık improvizasyon. Ya bizim kelesi kezende de aktrisalarda kanday tapsırma kütüp durganın tipti men de bilmeyim. Sol sebepte arular men birge kanday tapsırma bolatın kazır aşamız. Koşemet ben kos katsuşumuzda sahnaga şakıramız. Duğa şa ha la. Hürmetli karındaslarım, arular, javaptı kezen. Bul jerde taza sizlerden oy ışkırlıqtarınız kerek. Ne isteyim desenizlerde öz erikleriniz. Bırak bastısı bir takırptın aynalasında oturup kalmay. Janjaqqa fantaziyanı jiberinizdir. Oyunun şartı sizler ұсынылған тосын жағдайға тап боласыздар. Одан шығудың жолы импровизация. Ол қандай тапсырма екенін мен қазір өзім де білмеймін, оқимын. Ойынның барысында мына бендтің сөмелдеуімен сахнаның түсі өзгерген кезде сіздер рөлдермен ауысасыздар. Мүмкіндігінше сіз жасаған дүниені сіз қайталамайсыз, сіз жасағанды сіз қайталамайсыз. Дене қимылы, пластика, мына жерде өздеріңіз білесіздер. Таң қалдырыңыздаршы бізді. Дайынсыздар ма? Иә. Yeah. Ал тапсырманы ашып көрейін. Арай, сіз жаңа ән тобын құру үшін кастинг өткізіп жатқан продюсерсіз. Мәссаған. Ал Назерке сол кастингке келген бой жеткен. Мына жерде тапсырмада бір қызығы Назеркенің дауысы жоқ депті. Бірақ дауысы бар қызды ойнатқызамыз ба? Бірақ мынасы алғысы келмейді қылам. Иә, қызық болсын. Иә, дауысы бар. Дауыс и жоқ қыз. Жоқ қызды, иә. Танализға түсе алмайсыз. Сіз алғыңыз келмейді, бірақ бұл қыз аяқ асты сізге үлкен сомада өкінішке орай пара ұсынады. Мен қабылдаймын. Сіз қабылдайсыз ба, қабылдамайсыз ба білмеймін, бірақ сіздің үлкен несиелеріңіз бар. Алайын десеңіз, сіздің үстіңізде отырған продюсер 8 жерге камера орнатып қойған. Ал, тапсырма түсінікті ғой. Дайынбыз ба? Бір-екі реквизиттер алса бола ма? Не алғыларыңыз келеді? Алып кеттік. Мен мына жақтан келейін бе? Жақсы. Олай болса, актрисаларымыз дайындалуға кетті. Мен сахнаны импровизация үшін босатайын. Ал бәрекелді, бастаңыз. Иә, сонымен келесі қатысушы кім? Келесі болыңыздар. Сәлематсыз ба? Иә, сәлеметсіз бе? А, мен естідім, да, тут өлеңді айту керек. Мен өлең көп білемін. Тұра тұрыңыз. Есіміңіз кім? Жасыңыз нешеде? Есімім Назерке, жасым... Назерке. Тез айтқан кеп тұр өлеңді. Иә, иә, Назерке, жерім. Мен 30-дамын. Но бірақ мен жас көрінемін ғой. Оны жазбай қойсаңыз болады. Қатты айтқан кеп тұр, айтсам бола ма? Мен дайындалып алып келген өлеңім Япурай. Халық әні Япурай. Жақсы, тыңдайық. Дайынсыз ғой. Көзіңізді жұмыңыз, қазір мен сізді тұңғиық әлемге батырам. Ладно. Болыңызшы. Жаз болса жарқыраған күлдің бетай. Ой, кешіріңізші, қазір кішкене мотивін ұмытып қалдым. Басқа ән айтып берейін бе мен сізге? Давай немесе гимн айта салайын. Бәрібір емес пе сіз? Қарайсың, мен даусым бар жоқ и все. Я айтыңыз. Міне, менің резюмем осы жерде. Мен жасым, есімім Арай, жасым 25-те. Жасы, я айта беріңіз, Арай, бәрі маңызды емес, сіздің даусыңыз маңызды. Бастаңыз. Мен сізге халығынан алып келдім. О, бәрекелді, ал бастаңыз. Тавудан таяқ заспалы. Ой, керемет, Арай.
Әнді өте жақсы айтады екенсіз, бірақ біздің мына топқа жарамай тұрсыз, я? Басқа жаққа бар. Кешіріңіз, тағы бір мүмкіндік бересіз бе? Өтініш сұраймын мен. Бұл менің арманым деген, мен енді қаншама дайындалдым, бір жыл бойы дайындалдым, өтінемін. Жарайды, арманыңыз болса, онда әлемдік бір әнді айтып бересіз бе? Мысалға, Мерлин Манроның орындауындағы бір әнді айтсаңыз, мен сізді бірден өткіземін. Қане, көрейік ал. Мерлин Манро. Мерлин Вот білмейсіз, я? Жақсы. Білем. Тыңдаңыз, қарам. Happy birthday to you. Happy birthday. Онда мен сізге. Иисусын маған айтты, папа айтты. Если говорит, жақсы әнші болса, спонсор болады. Представляете, біздің группада ешқандай проблема болмайды. Гастроли. Жоқ, сіз тыңдаңыз. Бұл топ. Мен папам крутой. Сондықтан давайте мен сізге кішкентай айтып беремін. Кішкентай ән айтып беремін. Назерке, күте тұрыңызшы. Сіз мен сізге айтып тұрмын. Мен айталамын. Құдай сақтасын, мына қызды алып кетіңізші, охрана болыңыздаршы. Еске бір нәрсе айтайыншы, сіздің бар ғой көйлегіңіз не очень, сосын киіміңізден. А давайте мен сізге подарю Луи Витон. Мен сізде күшті болады киім. А сізге еще... Охрана болыңыздаршы, мына қызды алып кетіңіздерші. Сізде может кредит там бір нәрсе бар шығар, и соны былай жабуға мен чуть-чуть помогу сізге. Мен папам көмектеседі и бәрі жақсы болып кетеді. Ничего страшного, қазір кім бәрі ән айтып жатыр дейсіз бе? Әншілердің бәрі фонограмманы қосады, болып тұра береді, ауыздарын жыбырлатады. Егер сіз мені алмасаңыз әншілікке, мен вообще Талғат ағаға пайдам. Саламатсыз. Кино снимация. Күзетшіні шақырдыңыз ба? Жоқ, жоқ, бәрі жақсы. Тыңдап болып жатыр бізде, бәрі жақсы. Ага, бара берсін. Назерке, сенбісің? Өте таланты. Тыңдадық. Қаланың әкімінің қызы ғой. Иә, дауысы керемет екен. На, сұлдық, сұлдық. Мен скоро жұлдыз боламын. Сізмен жаттығам. Сен онсызда жұлдызсың ғой. Иә, сізбенмен суретке түсіп алыңыз. А потом мен киноға түсем. Талғат аға мен киноға алады, мен білемін. Суретке түсіріп алыңыз, сосын көресіздер. Жоқ, Назерке, сіздің дауысыңызға сындым. 100%. Рахмет, дұғал шапалақ. Қарлығаш, ос, қыз. Ал, импровизацияға сараптама жасап жіберейік. Осы бүгінгі күнге дейінгі көптеген жұптар болды. Солардың ішіндегі жұлдызы жарқыраған осы қос қарындасымыз болды. Шын мәнінде екеуі осы импровизацияға көптен бері дайындалғандай, бірінің бірі құптап алып кеткеніне, бірін бірі жұлып алып кеткеніне, бірін бірін толықтырғанына, бірін-бірі құшақтағанына мен қатты риза болдым. Бұл қарындастарымыздың қосарудың таланты да сезімтал екенінің белгісі. Рахмет, Талғат аға. Мақпал ханым. Енді осы саланың биігінде жүрген ағамыз осылай баға беріп жатса, біз де сол үдеден ары алыс кете алмаймыз. Маған да екі қыздың осы ширақтығы, ұтқырлығы, оқиға осып жатқанда тіптен бөгелмей, бұл жерде ой ғой, бірден сәрекетке көшетін. Сондықтан сол жерде қалыс қалмай, бірден ілестіріп алып кетіп, ары қарай оқиғаны бір жерде қатып қалмай, өрбіткені жақсы болды. Тамаша шықты. Мен де риза болдым. Рахмет. Рахмет, Жиған бей. Ән сөйлеген бөлімдер. Ең жақсы көретін кезеңдерім. Импровизация өте қиын. Жұптық ойындарда үйлесімді түрде бір-бірін түсініп ойнауы үлкен үміт береді. Екеуі де өте жас. Актерлік өмірлерінде алдарында әлі талай ұзын жол жатыр. Жетістіктерге жететіндеріне сенімдімін. Қазақ киносы, қазақ мәдениеті осы бағдарламаның арқасында екі маңызды актрисамен толығады. Сахнада өте үйлесімді жұмыс жасады. Екеуі бірге жақсы энергияны ұстап алды. Энергиялары өте жақсы. Арайдың мінезінің болмысының ерекшелігін айтқан болатынмын. Драманы да, комедияны да жақсы алып шығады. Назерке де дәл солай.
Тез-тез тоқтамай, үзбей сөйлеулері, ойнаулары өте маңызды болды. Мен үшін есте қаларлық ойын болды. Екеуінде құттықтағым келеді. Рахмет. Сізге де рахмет. Үлкен ойын өрнегін көрсетті. Драмадан комедияға ауысалатын арайды да атап өтті. Зор рахмет, Жихан бей. Құрметті сарапшылар, осымен сахналық импровизация аяқталды. Пікірлеріңіз қабылданды. Алдымызда шешуші хәм ақырғы кезең. Образдар ояна! Олай болса, образдар ойынын алғашқы болып бастайтын Назерке Серік болғыды ортаға. Ойынға дайынсыз ғой? Дайынбыз, иә. Назерке, егер дайын болсаңыз, ойын шартын түсіндіре кетейін. Алдыңызда сізге берілген ертегі, кезіндегі сиырдың қатты жүйрік болғаны жайлы, жылқымен жарысып, жылқыны артқа тастап кететін кезі, бірақ дұрыс емес су ішіп қойып, суырға тіл тигізіп, кейін шабан боқпалатын жайлы әфсана аңыз ертегі. Осыны сіз оқисыз. Оқу барысында мен әр түрлі тапсырмалар берем. Содан сүрінбей өтіп деген сенімдемін. Дайынсыз ба? Дайынмын. Көлікпен аса қатты келе жатырсыз, тежегіш істен шығып кеткен, бастаңыз. Ерте заманда сиыр сызылған кербез, суырлар шапқан жүйрік болыпты. Әр асқан тәкі бармақтан шақты екен. Бір күні әлгі сиыр атпен ергесіп қалып, екеу жарысқа түсуге. Оғалы, бәде бермей байланысыпты. Бұрынғы өткен жарыстардың бәрінде сиыр бәйге бермейді екен. Осы жолы аттан да озып, төрт аяқты жануарлардың арасындағы ең жүйрік деген. Сіз аса жалқау қызсыз, тіпті сөйлеуге де ерінесіз. Ерте заманда еді, қалай? Я, көмбеге төреші болып, арыстан келет. Сосын бәстің жайын ұққан соң ат пен сиырдың бір көп қойына текст айтқым келмейді. Өте ұзақ болып тұрмаған. Ішім де пісіп кетті. Басқа беріңізші. Ондай болса вокзалдағы хабарлаушысыз. Көмбедегі төреші болып, арыстан келеді. Бәстің жайын ұққан соң ат пен сиырдың бір күншілік жолға жолбарыс айда барып, екеуін қатар тұрғызып оянды да көріп тұрып. Күлкілі анекдот айтып тұрсыз. Сосын ана сиырдың артынан желдей жегітіп, үдей шауып ат келе жатады. Сол арасында қазошылды күлістер. Сол арасында бәсекелеушілерге сусын беру үшін суыр тосып отырады. Күлкілі емес пе? Күлкілі ғой. Мен күлдім. Иә, бір кезде осы шауып, елірген сиыр суырға жетіп келеді де, суыр сасық, су қайда дейді. Міне күлетін жері. Ең ғашық адамыңызды кездестірдіңіз. Сәлем. Сиыр сасық, ой кешіш, солай жазылып тұр енді. Су мұңда деп сасып, борсып кеткен лай суды ұстата салады. Әйгілі желтоқсанда қаһармандық танытқан қызсыз. Сиыр сасық, су мұңда деп сасып, барсып кеткен лай суды ұстата салады. Шаңырқап шөлден келген сиыр судың қандай екеніне қарамастан сіміріп жібереді де одан әрі шапқылай жөнеледі. Суырсын қар, су қайда дейді еркелетіп. Жылқы тұлпар, су мұнда деп, суыр мөлдір тұнық суды атқа ұстата береді. Таза тұнық суға қанып алған ат бойына тың қуат қосылғандай болып. Ұзатылып барасыз сың су. Ақ бұтап. Сасық, лай су кеудесін алып қалған сиыр онша ұзап кете алмайды да, екі үш қырда асқан соң оны ат қуып жетіп жанынан желдей шеккіп. Мам, содан көмбеге бірінші болып жетеді. Қошемет! Назерке,
сарапшыларға қалай әсер еткенін білмеймін. Мен тапсырма беріп тұрған өзім күлкіге де қарық болдым. Өте қызықты өткіздің. Талантың таш жарсын шарықтап биіктерге көтеріле бер. Сахна сыртына шығарып саламыз. Қошемет Назерке серік болғыза. Sizlerde kürmette sarapçılar. Bir mətinde oqıp tırıp san obrızğa kürüde aldına jan salmadı Nazerke. Tağı da şiraqtığın, şeberlikin görsetti. Bu kezende de janğaqtay şaqtı. Qiyin bolmadı Nazerke üşin eşbir kezen. Tağı da riza bolıp oturmız. San obrızğa tez birdemde enip ketti. Bizdi küldürdi. Ең басты сендірді. Рахмет, Назерке. Көп рахмет, Мақпал ханым. Джихан бей. Назерке балериналарға ұқсайды. Сондай өнері де бар ма деп қалдым. Себебі монологта да бидің элементтерін байқаған болатынмын. Актерлік өнер үшін бұл да бір артықшылық. Айтатын сөз табалмай отырмын. Осы уақытқа дейін көрген өнерлердің ең үздіктерінің бірі. Бұл кезеңде де өте жақсы өнер көрсетті. Өз өнерімен алдыға шықты. Жас қабілетті, болашағы жарқын актриса. Рахмет. Рахмет сізге. Назеркенің бойынан балериналық келбетті көріп тұрым. Әрі артистизмі басым, өлеңде де, әнде де сүрінбеді. Бұл жерде де өзінің алғыр актриса екенін дәлелдеттейді. Рахмет сізге. Джихан бей, Талғат аға сөз сізде. Амалсыздан бір ауыз орысша қосқым келеді. Умница, красавица дейді. Қазақша айтатын бірақ сөз болса, жаса, жайна, жадырай бер қарындасын. Рахмет, Талғат аға. Үлкен керемет баға берілді. Қазіргі орысша сөзіңізді аударайын ба? Қадыр Мырзалы ағамыздың бір сөзі есіме түсіп тұр. Қандай сөз еді? Сұлу қыздарды көргенде, ақылды қыздарды аяймын дейді. Ал бүгінгі күннің қыздары әрі сұлу, әрі ақылды, әрі өнерлі. Рахмет. Рахмет пікірлеріңізге. Құрметті сарапшылар, ақырғы кезеңнің жартысына келдік. Екінші жартысында өнер көрсететін Арай Жаңбырбайқызы ортада. Қазіргі кезеңнің тапсырмасы сізге таныс шығар. Иә. Қонақ бөлмеде экраннан көріп отырдыңыз. Назерке құрбыңыздың бұл сыннан сүрінбей өткенін. Көзіңіз жете ме? Иә. Жақындасаңыз болады егер, еркін оқиын десеңіз. Бір іштей оқып, тіліңізді жаттықтырып алыңыз. Өйткені әртүрлі жағдай болады. Сіз осыны оқып бастайсыз. Ортасында мен сізге тапсырмаларды беремін, оны білесіз. Соны арғырай шұқырлықпен сөзді тоқтатпай жалғастыра бересіз. Назеркенің сізге бір кішкене демеу беріп жіберейін. Назеркенің бір ұтқаны ол шартты бұзбайды. Арасына бір-екі сөз қосып жіберуге болады. Мыналарыңыз ерінше қыз деген кезде мыналарың көп қоймаған оқығым келмейді деген секілді. Бірақ енді сізге қандай мәтін келетінін білмеймін. Дайын болсақ бастайық. Сіз мына өкінішке орай қазақ қоғамында кездесетін бір дерт бар. Қазақ қыздары немесе ұлдары сыртқа шығып бір-екі жыл оқып келсе, өз тілдерін жатсынып қалады. Туманды Альбион елінде 17 жыл тұрдыңыз. 19 жастасыз. Екі жасыңызда кеткенсіз. Қазақ тілін сәл ұмытқансыз, бірақ оқи аласыз. Бастаңыз. Ерте заманда сиыр сызылған кербе суырлашып қан жүйрік болыпты. Әрі асқан тік бәр мақтан шақты екен. Бір күні әлгі сиыр атпен ерегісіп қалып, екеуі жарысқа түсуге уәде байласады. Суға батып жатырсыз. Бұр бұрдыңыз жоқтырдың бәрінде сиырып. Осы аттан да ұзып төрт сиыр. Арасындағы ең жүйрігі де аттан бір жола ие болды. Жыланға арбалық болдыңыз. Көмеге төреші болып, арыстан келеді. Бәстің жайында оққан соң, атпен сиырды бір күншілік жолға жолбарыс айдап барып, екеуіне
жолға жол барыс айдап барып, екеуін қатар тұрғызып қояды. Ауыр, қаралы хабарды естірту үстінде сіз. Танауы пысылдап, сыйыр ә дегеннен ақ, қарасын өзіп, солай жөнеледі. Сыйырдың артынан желдей, жейіт көп, үдей шауып ат келе жатады. Жол ортасында бәсекелесушілерге сусын беру үшін аяғасты су жаңа көлік сыйлады. Бір кезде оза шау өлген, өрілген, елірген сиыр суырға жетіп келеді де, суыр сасық су қайда, сиырдың тәкаппар мінезіне ренжіп қалған сиыр сасық су мұнда деп қарыс сұрап тұрсыз. Өте керек сізге. Сиыр сасық су мұнда деп сасып, бұрсып кеткен лай суды сата салады. Шаңырақ шөлдеп келген сиыр судың қандай екеніне қарамастан сімірп жіберді де одан әрі шапқылай жөнелді. Сіз қыз жібексіз. Сиыр сұңқар суғайда дейді еркелетіп. Жылқы тұлпар сумында деп суыр мөлдір тұнық суда атқасты табирет. Таза тұнық. Суға қанып алған ат бойына тың қуат қосылғандай болып. Ұлы хәкім Абайдың образына кіріңіз. Сасық, лай су кеудесін алып қалған сиыр онша ұстап кете алмайды да, екі-үш қырды асқан соң, оны ат қуып жетіп, жанынан желдей жүйткіп өте шығады. Содан бері жылқы. Төрт аяқты жануарлардың ішіндегі. Сөйлеуге мұрша келтірмейтін суыққа тап болдыңыз. Жүйрігі болып қалыпты. Кеудесін лай сасық су алып қалған сиыр содан бері шабандап жүгіре алмайтын қалады. Сиырдың жатқан кезде ыңырана күрсінетіні өзінің астам шылқы етіп, суырға айтқан. Келесі таудың басындағы құрбыңызға айтып жатырмыз. Бір күні әлгі сиыр атпен ерегісіп қалып, тыңдашы мені екеуі жарысқа түсуге уәде байласады. Бұрынғы өткен жарыстардың бәрінде сиыр бәйге бермейді екен. Осы жолы аттан да озып, төрт аяқты жануарлардың. Рахмет. Қызым, сен қай жердің тумасысың? Көкшетау. Көкшетау, Көкшетау деп тұр ғой, тау бар ғой. Бар. Бірақ сіздердің тауларыңыз жақын-жақын орналасқан болуы керек, ә? Біздің таулар адамның даусы жетпейтін жерде. Рахмет өнеріңе. Ақырғы кезеңді мінекей тәмамдадық. Бәрі сәтті болды деп ойлаймын. Қошемет пен сахна сыртына шығарып салайық. Асарти, зор рахмет, құрметті сарапшылар. Шын мықтыға тұсау жоқ демекші қос қатысушымыз да мінекей неше түрлі сыннан сүрінбей етті де өтті деп ойлаймын. Пікірлеріңізді білдіріп жіберіңіздер. Образдар ойыны алаңында Арайдың да ойыны сәтті шықты. Ең бастысы сендіре білді. Дегенмен әттегенай дейтін бір жерлер, жаңағындай Назеркенің бір алып әкетіп сол оқиға желісіндегі бір сөз түрді қосып жібергенде тіптен сол көңіл күйге біз арбалып қалатын едік. Сондықтан қалған мәтінді енді бұзған жоқ, түгелмен оқып шықты. Сол мәтінді оқып отырып образдарға енді. Ал бірақ жаңағы жыланның алдында арбалып қалу сәті қалай болды екен деген ойда қалды. Әрине. Арбалуды бәлкім түсінбеген шығар, қорқумен шатастырған шығар. Мүмкін. Өйткені енді жыланның алдын көрмеген шығар. Көрген күннің өзінде адам қандай жағдайда тап болады. Әдетте біз енді ертегі әпсаналардан оқып жатамыз. Жыланның торғайды арбап жаңағы жалмап жатқанын, жалмап түсіргенін білеміз ғой енді. Мүмкін осындай импровизацияға олардың жаңа оқиғадан шығу өнеріне
оқыған тоққандары, жаңағы аңыз, мифтерді, әпсаналарды оққандағы білімі көмектесетін шығар. Дегенмен арай жақсы өнер көрсетті. Риза болдым, рахмет. Джихан бей, пікіріңіз. Evet, çok güzel performans. Өте жақсы өнер көрсетті. Драманы да, комедияны да жоғары деңгейде көрсетті алды. Эмоцияларын бірден ауыстырып отырды. Шынымен өте өнерлі актриса. Ақ жол тілейм. Рахмет. Сізге де көп рахмет. Өте жақсы пікір болды. Талғат аға, сөз сізде. Назерке де, Арай да, домбыраның қос ішегі секілді. Екеуі де бір арудың қос бұрымы секілді. Екеуі де керемет, екеуі де талантты, дарын. Мен екі қызға ризамын. Осындай қазақтың дарынды қыздары болса, қазақ өнері дамиды екен деген үлкен үмітке оранып отырмын. Рахмет. Үмітіңіз ақталсын. Құрметті телекөрермен, біз де бүгінгі эфирдің аяғына жақындадық. Экраннан алыстамаңыздар. Аздан кейін біз қорытындылаймыз. Сонымен кезекті шығарылым аяғына жетті. Театр жүрек шымылдығын ашатын ұлы өнер. Ал сол жүрекке жол табатын өнер иесі ол актерлар. Актерлік өнерді өмірінің өзегіне айналдырған актрисаларымыз Арай мен Назерке бүгін әр көрерменнің жүрегіне жол таба білді деген ойдамыз. Олай болса, қошемет пен қос қатысушыны сахнаға шақырамыз. Балжан, қос қызымыз бүгін шашасына шаң жұқтырмай, барлық кезеңнен сүрінбей өтті деген ойдамын. Көрерменге ұнаған сияқты басы. Иә, әрине. Олай болса, құрметті біздің актрисаларымыз, мынандай үлкен додалы жерге келіп, мәртебелі өнердің мәртебесін көтерсіген сіздерге зор алғыс айта отырып, осы жобаның атынан және хабар агенттігінің атынан мынандай керемет мүсіншені сыйға тартамыз. Қабыл болсын қыздар, өнерлеріңіз биіктей берсін. Сіздер мәртебелі өнер бағдарламасының кезекті бөлімін тамашаладыңыздар. Әр сенбіде кездескенше аман сау болыңыздар. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық. Ақылымда жалт-жалт етіп от шырақ, әлемде бақ құнардай боп тұрады. Жалпымарда жаны қалмай жатса да, ешкімізді шықты сүрген жоқ бірақ, ешкімізді шықты сүрген жоқ. Жалпы мақтап жаны қалмай жатса да, ешкім бізді шынды сүрген жоқ бірақ, ешкім бізді